Like a Hellcat. Қорқып келіп, қорқып келіп, қорқып, қорқып қарадық. Ол шегіміз нәрсе. Черный келеді, Черный келеді. Қалайсыңдар, жігіттер? Черный демен, черный емеспін ғой мен. Кеше түнде таппай қалдым. Кім келеді? Қалай, брат, қалайсың ба? Уағалейкум, қайсың, жақсысыздар ма? Брат, түссе ойнайық та екінші этаждан жерге. Әр ортаның өзінің әзілқой жігіттері болады. Оларсыз мүлдем қызық емес. Сондықтан бағалаңыздар. Не болды, черный әзіл айтқанда өмірлері қара өтті. Алыс түзу жолдармен зауда, жүрегімде оттай сезімім барда, жеткізбейтін қиял алда, бәрі, бәрі алда. Ұлы дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз. Папа, папа, бүгін кешке бір кішігірім отырыс бар еді. Соған Қандай отырысы, жоңышқаны бар бар. Орып тастадым. Бар, малға шөп сал бар. Шөп салдым, шөп салдым. Огород тазала. Шауып тастадым. Су толтыр бар. Су тасыдым. Гүлдер. Гүлдің бәріне су құйып тастадым кәдімгі. Мә. Ерте қайты. Рахмет, пап. Рахмет. Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что Прикиньте, Ақерке мені Шымкент Плазаға кино көруге шақырды. Міне, Кинемакс, Кинемакс. Қай жақта отыр екен, Арке, а? О, Ақерке, уже попкорн, да? Че там, Ақерке, қандай кино көреміз? Ужас, комедия, Марвел, қандай кино, айтшы. Оның ішінде ужас та бар, комедия да бар, триллер де бар. Короче, ішінде бәрі бар. Бәрі бар ма? Ойбай, не деген жуынды кино? А? Кел, комментарий оқимыз. Комментария? Қазіргі заманда неше түрлі комментарийлер бар. Эти комментарии на реальных событиях. Эдгадеш. Жаным. Сен білесің ғой, бүгін сенің туған күнің. Әрине. Саған күшті бір сыйлық дайындап қойдым. Қандай? Сол машинаны саған сыйлаймын. Туған күніңмен. Жүректі ашуды үйрендім, қанатсыз ұшуды үйрендім. Осы Жаным. Бүгін сенің туған күнің. Әрине. Саған күшті сыйлық жасап қойдым. Қандай? Мынаны көрдің бе? Папа, точно ма? Шын ба? Иә? Ей, тоқташы, жаным, ей. Қап-қара гелик маған ба? Жоқ, ой, алдына қарасай. Қайсы? Алдына қарасай. Гамаш ба? Тағы да гамаш ба маған? Ей, күшті ғой. Жып-жылы жүреді Ей, саған. Күн ыстықта қалай күшті ол? 4 жыл болды ғой, гамаш бере бересің ба? Күн ыстықта сасып кеттім ғой гамашпен. Ей, мен сені сасымау үшін мен оны да ойлап қойдым. Несін ойлайсың оның, несін? Вонючка алып қойдым саған. Қарындас. Қарындас. Танысып қояйық. Өлей. Сен бүгіннен бастап сен менікісің. Маған осындай наглый жігіттер ұнайды. Қарындас. Қарындас. Ей, не? Секіре алмайтын шегіртке көшеде жаяу қалды, жалғыз қалды, тағдырдың басқа осы салғаны, досы жоқ, қошы жоқ, көңілге күз орнады. Ей, ей, ей! Отағасы бастадыңыз ба? Ей, мен отағасы емеспін, ей, мен деген Тәуекел Мүслиммін. Қайда Тәуекел Мүслим? Мен модельмін, мен суретке түсір қатын. Мен Тәуекелмін. Ту, құдым. Қазір суретке түсемін. Кән, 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 кән. Міне, міне. Ей, мен көзім жұмылып қалған ғой мына жерде. Алло, дәрігер ханым. Мен түсте де күйеуімнің лунатигі ұстап жатыр, не істесем болады? Мамажаным, телефон аяқ киім шығатын болған ба біздің домашний телефонмен? Қайда бара жатсыз? Жұмысқа. Мен деген врач емеспін ба, география пәнінен сабақ бермеймін ба мен деген. Е, жігіттер, алып кетсеңдерші, болды, мен кетіп бара жатырмын. Иә, шықты, мен сұранған жоқпын әйелімнен. Кәдімгідей шығып келе жатырмын. Қал үйде, қатын дедім.